Құрметті салық төлеуші, сыртқы экономикалық қызметке қатысушылар! Қаржы министрлігінің мемлекеттік кірістер комитеті Қазақстан Республикасы Қылмыстық кодексінің 367 бабына сәйкес лауазымды тұлғаға пара беру қылмыстық құқық бұзушылыққа жататынын ескертеді. Пара беруді қалыпты құбылыс әрі жеке мәселелерін шешудің қолжетімді әдісі ретінде қарайтындар жазасыз қалмайды. Сыбайлас жемқорлық ел экономикасының тұралауына әкеліп соғатын әлеуметтік індет. Сондықтан, құрметті салық төлеуші, сыртқы экономикалық қызметке қатысушылар, Қазақстан Республикасы Қаржы министрлігінің мемлекеттік кірістер комитеті сізден салықтық және кедендік міндеттемелерді адал орындауды, пара ұсынбауды және де сыбайлас жемқорлық жағдайларын жариялауды сұрайды. Сыбайлас жемқорлықтың кез келген көрінісі туралы тез арада Қаржы министрлігіне қарасты мемлекеттік кірістер комитетінің 71 80 05 сенім телефонына немесе Қазақстан Республикасы сыбайлас жемқорлыққа қарсы іс-қимыл агенттігінің 14 24 бірыңғай байланыс орталығына қоңырау шалып, хабарлай аласыз. Қазақстан Республикасы Қаржы министрлігі мемлекеттік кірістер комитеті сыбайлас жемқорлыққа қарсы.